Жүр, ана жақтан барамыз, жүр. Ана жаққа барайық та, срочно ана жақтан барамыз, жүріңдер. Әкел. Ана жақтан бері қарай кешіп өте саламын да, ары қарай алып өтіп кетеміз. Бері қарай алып шыға алмайды, ә? Бері қарай алып шыға алмаймыз, әкел. Кеше осы ақыры кешіп келейін деп жатсаң. Мұз келіп жатыр дейді. Әди, жақсылап отыр, е. Тур машинаға баруын қарашы қырсын. Е, шетке шықса, тарта бер ары қарай. Секіретін әрекет қыл. Машина ұстап тұр екен ғой. Мәди, е, шетке шығатын болса секір. Секір, Мәди. Е, барсай сен де. Жағаға қаша бер. Ассалаумағалейкум, ауылдастар, қалайсыздар? Мынандай болып жатыр. Ауа райының қолайсыздығына байланысты. Бәр жер үй су алып кеткен. Мүмкіндік жоқ жүру. Асфальттың бәрі құлап жатыр. Тасарық, мүмкіндік жоқ. Этият болыңыздар. Балдарды абайлаңыздар. Үлкен көлік болмаса өте алмайды. Екі ортадағы тасарықтан. Болды мен? Енді кетіп жатыр ғой сіз, енді кетті. Қызыл жанғанда берілді ма? Арғалайын орны, Арт қазып отыр ғой. Әне. Әбден түсіріп жібердіңіз. Болды ма? Болды ма?